Таң яхшы болсын, республика. Үйіңізге тынышлық. Сыйлы телеқараушылар. Өзіңіз білгеніңізше, балалар біздің халқымыздың да, емқаралымыздың да келектегісі болады. Сөйткен заманда оларды түзеуірікті, әдет намысты танытып, ем білдіріп, тәрбиелеуді көп күшті сама керек болады тәрбиелеушыларға, ата-аналарға, ем оқытушыларға. Біз бүгін бастаймыз өзіміздің ертеңгі эфирімізді. Ем біздің студияда қонақты республикамыздың Қабез муниципал районының Қызылұрт ауылынан Тапалюк балалар бауының жетекшісі Айсе Османовна Матакаева. Күн яхшы болсын. Хош келдіңіз, Айсе Османовна. Сау болыңыз. Яхшылық көріңіз. Бүгін міне сізді студияға шақырғанымыздың бас мәнесі. Бәне де айтып озған сөзімді де мен белгіледім. Балалар біздің келектегіміз деп. Сөйткен заманда біз білеміз, сіз көп йылдардың бойында сосы білімлендіру тармағында икон құлықларды етіп келеатырсыз. Бүгінде Аллаға шүкір Тапалюк балалар бауында жетекшілейсіз. Міне айтсаңыз екен, ең алдымен сосы кесіпті жүрегіңізге не зат бандай ұқты сіздің? Не зат үшін сайладыңыз оны? Бұл кесіпті мен кішкелей сайлағаман. Кішкелей бек балаларды сүйіп келемен. Бүгінгі күнде құлығымды бардыраман Тапалюк бауында. Мен онда уже 13 жыл жетекші болып құлық өттемен. 2006 жылдан бергі оқытушы болып құлық өтіп келгенмін. Бұл кесіпті маған сайламаға жәрдем еткен менің өзім оқытушыларым, Еркін халық ауылының орта школының оқытушылары, менің анам, менің атам. Бүгінгі күнде бек разымын, бек сүйініп бүгінгі күнде құлығымды етемін. Ертеңгілікте келсем құлығымға, өзім үйімге кіріп келгенде көремін. Бұл біздің балаларымызға қарап сүйініп, на ару яшауға сүйініп, балаларымыздан құлығымызды ертеңмен сүйтіп бастаймыз. Амын айтсаңыз екен, балалар бауында әрбір ертеңгілік нәзеттен басланады сізді? Балалардың әрбір күнін қызықлы етпей шалысасыз? Әр күнді балаларымыздың қызықлы етпей шалысамыз. Ол үшін түрлі-түрлі жәрдемдер, түрлі конкурслар, түрлі байрамлар етеміз. Көп балаларымыздан тілімізді білдірейік үшін де көп ару сөздерімізді сөйлеп қарлаймыз, күресеміз балаларымыздан. Бүгінгі күнде біздің Тапалюк бауында 36 баламыз бар, Аллаға шүкір. Елден елге бала саны бізде қосылып келеді. Біздің Тапалюк бауында 18 адам құлық етеді. Оның ішінен 4 тәрбиелеуші. Яс үйкендеріміз де бар, яс кішкелеріміз де бар. Яс кішкелеріміз біздің үйкендеріміздің артынан қарап, қайтып үшін құлық етпей керегін көріп, солардан қарап құлық етеділер. Әше бізге кадрлар жетпейді, кадрларымыз керек. Аманда рекомендацияға көре құлық өтеміз. Көп жылдардан бергі біздің Тапалюк бауында яс үйкендеріміз құлық өтеді. Міне біздің Тапалюк бауымыз 2001 жылдан бергі құлық өтеді. Оның ішінде құлық өтетін адамдарымыз, поварымыз Матакаева Светлана, нянечкамыз Бештауова Айсе, воспитателіміз Матакаева Фатима, екінші тәрбиелеушіміз Ашгелдиева Зарема. Олар ең басынан бергі бізбен бірге мына Тапалюк бауында құлық етіп келеділер. Оннан не қалсақ, 2006 жылдан бергі міне менімен бірге құлық етіп келетін құлықшыларымыз көп. Раскелдиева, Фаризат бізбен бірге құлық өтеді. Біздің арамызда, ноғайларымыздың арамызда шеркеш әдемлеріміз де бар. Шеркеш ауылдардан құлық өтеді анар, ол біздің бухгалтерымыз Барчанова Айшат. Біз айырмаймыз ноғай шеркеш деп. Бізге көтеремізде бір әйел болып, бір сөзбен, бір қолмен құлық өтпей жәрдем етеміз бір тілде. Енді міне сенен сұрама сүйетаным, міне сен айттың бізде 4 тәрбиелеуші бар деп. Әлде сізде тәрбиелеушылар керек пе? Сол сұрау қайтып тұрады кадрлар жақтан. Бүгінгі күнде рекомендацияларға көре бізде Тапалюк бауында 2 группа. 2 группаға жеткені
4 тәрбиялаушы беріледі бізге. 4 тәрбиялаушымыз екі ұл өтеді бізде. Группаларымыз икон бон сайын кадрлерде қосылма керек болады. Бүгінгі күнде етеді бізге тәрбиялаушыларымыз екі группаға. Бір музыкальный руководителіміз бар, ем үш тәрбиялаушымыз бар. Үш воспитателіміз. Енді міне сұрама сүйетаным, міне туған тіл ақында айырым сұрау бермес емен. Бала бауында қайдай құлықты бардырасызды, нұғай тілдің асыл байлығын сақлауға қаратылған. Ата-аналар сізге ярдан боладылар ма сол құлықта? Балалар өздері ұмтылыстықларын, шалысқырлықларын көрсетеділер ме? Ата-ана әдетте бізге көп ярдан болады. Ауылдың адамдары бізде балтауында бейгару адамдар, бір сөзінді қалдырмай, ярдам етпей бек шалысадылар. Балаларымыз бен көп мероприятиелерде етеміз, әше нұғай тілін өстірік үшін балалармен көп шалысамыз. Байрамлар болады. Нұғай тілінде де көп байрамлар етеміз. Балалармен сөйлеп алысамыз. Бүгінгі күнде әше балаларымыз тілді мұтпады қарап болалар уже. Балалар нұғай тілді мұтпасын деп көп ойынларды етеміз нұғай тілде, көп байрамларды етеміз. Тілді өстірмей бек шалысамыз. А міне өзіңіз немен сайладыңыз, сосы кеспін незатпан дерайды, енді тебір ашықлап айтсаңыз екен сонын ақында? Бұл кеспіді мен сайлаған манем, менім оқытушыларым аға бек ярдам еткенлер озатта. Соларға қарап, бүгінгінде мен балларға со өзім білген білімлерімді бергім келген еді. Мен бүгінгі кеспімді кішкелей айтқанымдай болып, кішкелей сайлап келгенмін. Міне, кішкелей атамана мені ебермей қорыққандар 9-шы класты құтылғанда. Кенемде 10-шы класты мен құтылғанда олармен сөйлеп, олар мені аңлап, мені педколледжге оқуға салдылар. 4 жыл мен сонда оқып құтылдым. Ондан соң Ставрополь қаласында мен экономический факультетті құтылдым, оннан құтылдым менеджментті. И әм солынадан соң мен мінімде құлығымды бардыраман. Құлығымды бек сүйіп бардыраман. Бүгінгінде ала шүкір құлығымыз барады. Әм бек сүйінемен менің кеспіді сайлағанымға. Еленшіктің бойында, қарлы таудың қойнында, шеркешлермен дос болып, шекесімнен бір күйіп, балта батыр яшаған. Қалмық шайын ішпеген, балқымыздан сымырген, керегін сермеп алған, ханға салам бермеген, балта батыр яшаған. Балтауыл деп айтқанлар, сосы ерген ноғайлар, егі таттын сыйлап білген біздің ата бабалар, осып кеткен ол еллар. Балдай дәтлі Балтауылы, яқшылық бан айтылған, ей, ей, ей. Балдай дәтлі Балтауылы, егі таттын айтырған. Ұясында не көрсе шыққанда да соны өтірді дейді. Бәрі затта үйден бастанады. Міне сен бір ару нұғай тілінде де сөйлейсің машалла. Міне әйелде туған тілді сүйуге қайдай сезімдер кепілейтін едір саға бала заманын алып? Мен туған әйелімнен біраз айтып алайын сізге. Анам, атам, біз әйеліміз кішке. Мен бір сыңар балаларымын анам, атамда. Анам көп еллер школда ұлы өткен. Оның аты Кайырбекова Софият. Атам көп еллер құлық өткен Адей Хабльский районный поликлиникасында Кайырбеков Осман. Солар маға көп, көп ару затты, көп ару сөзді айтып, көп елға, мені түз елға салып. Міне бүгінгі яшауымға мен оларға бек разылықты бергім келеді. Маға үйде көп ару зат көрсеткенер, көп ару затты айтқанар. Ем мен созатларды ордан көріп, созатларды мен деткін келіп тұрады. Міне бүгінде бізді сізге икон сауғалар етпей сүйеміз. Міне науы балалар шыншығатан Мәметеке деп аталған республикалық сыңар бір журналымыз. Оның түрлі номерлерін сізге ярдамға береміз.
балалар бауына мына элиппе яңы шыққан эм яңы йылғы табақ календары. Орыс эм ноғай тілінде айлардың атлары. Мына енді айтсаңыз екен, өзіңіздің түзген әйеліңіз ақында. Мына өз балаларыңызға янт қосаңыз ба бірге неше бала тәрбиелейсіз? Сол туған тіліміздің асыл байлығынан тұра қайдай сырларын үйретесіз? Солыппан бөлісу деп айтсаңыз екен. Мен өзім Матакаевлердің әйеліне келгенмен екі балам бар. Иконым Ясым Матакаев Эрик и қызым Матакаева Муслимат. Иконулым 19 жасында, қызым 16 жасында. Ноғай тілін мен оларға үйде де үйретіп тұрамын. Сөйлемеге қарлаймыз. Емде әше балалар үйден ұшып кетселер уже ноғайшады көп ерде мытпада боладылар. Кенемде үйде шалысамыз. Ұлым оқиды аграрно-технологический колледжде, поселок Эркин шахарда. Қызым оқиды фарм факультетінде, Максу колледжінде. Сізге икон сау болыңыз айтқым келеді бүгінгі сауалар үшін. Біз Тополек бауында неше жылдан бертілі Маметеке журналыңызға неше жылдан бертілі язып келеміз. Балаларға көп арузатты оннан көрсетеміз, үйретеміз. Ендіксі міне әліппе мен үйретікпіз балаларды. Міне енді айтсаңыз екен, оқытушы кепте сізден бір сұрама сүйетаным, балады түз тәрбиелау үшін незетіп берік дайылды? Балады түз тәрбиелау үшін түз сөйліп, үшінді сөйлетіп, үшін сөйлемеге керегін үйретіп балаға. Әйелде мен білуіммен иконды сыйлап, иконге ел беріп, адабиятын, адетін үйретпе керекті білеміз. Сол затларды үйретпеге бізде Тополек бауында шалысамыз. Балаларымызға айтып тұрамыз. Иконың елін кеспеңіз, иконың сөзін кеспеңіз. Адетті біліңіз. Адетті білген бала, ол ең ақылы балавор деп білеміз. На яшауда білмей керек деп білеміз. Сіз яшауда еткен сайлауыңызға разысыз ба? Бақтыңызға? Бүгінгі күнде мен бек разыман. Өзімін сайлаған бақтымға да, кеспімге де разыман. Разылығым бердірім келеді, сол сайлаған, сайлаттырған кеспімге мен анаматамға. Өзім айтқандай болып, оқытушыларымға солардан қарап, солардан пример алып, мен барғым келген еді. Мына оқытушы болып құлығытпеге, оқытушы болып оқымаға, солардан қарап, солардан барғым келген еді мен. Ем бүгінгі күнде разыман, құлығымды бардырам, Аллаға шүкір. Сау болсын, адемлер мені түз жолға салып ебергенлеріне. Маға бек ярдам еткенлерге де, менмен бірге бір қолыман, бір жолыман жүрген адемлерімге де икон саулық сағынаман, сау бол айтаман. Амине Тополек балалар бауы сіз башылайтыған Хабиз районында қайдай яратушылық, өнершілік конкурстарда қатынасадыларды? Бізім садигіміз районны конкурсларда көп қатынасады. Минимис болған конкурсымыз болады. Ел сайын бізде воспитатель года болады. Міне, ел сайында бізім тәрбиелаушыларымыз сол конкурсларда қатынасадылар. Балаларымызда мистер мисс болады. Районный конкурс чечетцов. Міне, кеткен айда біздің баламыз Ноғайша ятлау айтып, Ноғай тілінде ятлау айтып, сонды конкурста да участвовать етіп алыстылар. Біздің конкурсантымыз Түркменов Амин еді. Балаларға месталар, районны месталар берділер. Прям балаларымыз сүйініп, участвовать етеділер іші, қатынасадылар. Бізде шалысамыз, оларға бек ярдам етпеге, бек олармен бірге районны конкурстерде қатынаспаға бек сүйеміз. Енді міне яс кеспіде яңы істерін басылған яс оқытушыларға, тәрбиелаушыларға қайдай ойлар, сағынулар етер едіңіз?
Біздің Тапалек бауында яс тәрбиелаушыларымыз бар. Мен бізде бір воспитатель бар, Казакова Фатима Мухадиновна, яңғы тәрбиелаушы. Бір музыкальный руководительміз Есениева Айда Даутовна, яңғы тәрбиелаушы садикте. Оларға біздің яс икон тәрбиелаушыларымыз 20 жылдан артықлығы төтанлар тәрбиелаушылар бек ярдам етеділер. Оларға түз елді салып, қайт құлығы өтпей керегін аңлатып, бір сөз бұл, бір қолман құлығы өтелер оларды. Амыны Тапалек балалар бауында нұғай тіліне үйрету бойынша, әдетлерге үйрету бойынша бір кішкей бөлме бар ма кабинетте бір зат? Музей кебінде яда? Бізім Тапалек бауымыз кішкей. Бізім Тапалек бауымыздың меканы кішкей. Сонаға себеп көп затты айта алмаймыз, көп мұрадларымыз бар, көп ойлануларымыз бар. Біздің мұрадымызда, біз міне республикада яңы садик салуға очередте тұрамыз. Аллахтың игілігімен сақлаймыз. Республикада біздің очередіміз етік деп. Сөйлі меканымыз кішкей болуы үшін көп затты ете алмаймыз. Аманды қолымыздан келген затларды группалардың ішінде етеміз. Сау болыңыз, бүгін бізге студия келіп, енді сөйтіп бір ару толысынша хабарланыңызға. Өзіңіздің әрекетлігіңіз ақында бек қуандық, бек сүйіндіқ, машалла телеқараушыларымызды бек үйізілінген боларлар. Амен болса, бүгін сыйлы телеқараушылар сізбен тағы да бір ема аманласаман. Тағы да бір кере сіздің есіңізге салып озайым. Бізім студияда бүгін қонақ Хабиз районының Қызыл Ерт ауылынан Тапалек балалар бауының жетекшісі Айсе Османовна Матакаева болды. Яхшылықпен қалыңыз. А. Автобус. Ата. Ана. Ай. Алма. Ә, сәт, әйел, әкел, әкет, әдем, әдет, кәрі, дәрі. Б, бала. Бара, таба, шаба, арба, барма. Батал, бала, болатта, бала. В. Вагон. Вертолет. Бау. Тау. Ауа. Аға. Ауыл. Ауыз. Тауық. Тауыз. Қауын. Қавыз. Тауық шіпі шығарды. Г. Соған, қазғыр, гүл, қағыт, ноғыт, солтан, соған, сағыз, тоғыз, аға, оға, маға, саға, тоғай, ноғай, ағашлық, онда қарағай, қайын тереклер бар. Тоған ағашлықта ісілейді, ол алдышы ішші.